Кімнің жылы нөлмен бірге аяқталады, 90, 91, 80, 81, 70, 71 деген сияқты, соларға биылғы жыл өте табысты. Қарыз болса, құтылады. Осы жылы көп адамдарға үйленуге өте сәтті жыл. Кім Қытайға бағыт алады, сол адам ұтады. Кім Қытаймен бизнес ашады, елге де жақсы. Әр жылдың өзінің бір энергетикасы болады. От жылдары эмоция көп болады, металл жылдары карантин, провокация көп жылдар болады. Алдыдағы жыл өте тыныш, жақсы, баяу жыл, бірақ бір минустысы. Біздегі өте жоғары қызметте отырған азаматтардың жүгінетін нумерологтар бар деп ойлайсыз ғой? Бәрінде бар. Бәрінде бар. Бәрінде бар, 90% бәрінде бар. Региондардағы әкімдер келеді, бірақ біздің Астана мен Алматы келген емес өзіме жеке. Иә, ол сізге келген Қазақстанның шенеунігі, иә? Иә, бірақ оның атын айта алмаймын енді. Сөйтіп адамдар келеді. Пәтердің нөмірі қатты әсер етеді расымен. Жеті әншілерге жақсы көмектеседі. Бүгін маған НТ ға осы айда қай сәтті күн, маған таңдап беріңізші деп өте көп сұраныс қазір.